Bir аптаға созылған тоғызқұмалақтан ересектер арасындағы облыс біріншілігі аяқталды. Біріншілік қорытындысы бойынша командалық есепте ерлер арасында Сырдария ауданы, ал қыздар арасында Қазалы құрамасы жеңіске жетті. Сондай-ақ сайыс қорытындысы бойынша облыс құрамасы жасақталып, жеңімпаз командалардың ойыншыларына спорт шеберлігіне үміткер мәртебесі берілді. Ендігі кезекте тоғызқұмалақшылар ақпан айында Көкшетау қаласында өтетін ел чемпионатына дайындалады. Жалпы бұл чемпионаттың ең бірінші мақсаттарының бірі Қызылорда облысының құрамасын анықтау. Яғни 2023 жылғы Қазақстан чемпионаттарына қатысатын облыс құрамасы анықталады. Республикалық чемпионаттар дегеніміз осы ақпан айынан басталады. Бірінші ерлер жарысының командалық чемпионат, одан кейін сәуір айында Қазақстан Республикасының жекелей чемпионаттары, сонымен қатар жыл бойына жаңа әйелдер арасында чемпионат, сол секілді жарыстарға негізгі іріктеуіміз осы. Жарыс өте жақсы өтті. Мен өзім Жаңалған ауданынан келіп отырмын. Ерлер арасында бірінші орын жеңдім. Қарсыластарым өте көп болды. Сенсациялар болды арасында. Ең басты қарсыласым Бостандық Бексұлтан, әлем чемпионатының күміс жүлдегері. Екеуміз тең ойнадық. Қалған спортшылардың бәрін жеңіп, өзім бірінші орында жеңіп алдым.